Ең үздік озық және тиімді технологиялар Хабар 24 телеарнасының эфирінде хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін бір-бірімізге жақсы тілектер тілеп, тренажер қолданамыз. 1 миллион долларлық шарап ғарыштан жеткен ішімдік осынша қымбат бағада сатылып жатыр. Кристис Бест сауда алаңының өкілдері орбитада 14 ай бойы сақталған шарапты шығарды. Атауы Петрус 2000. Мамандар оның саудасынан 1 миллион доллары пайда табуды көздеп отыр. 2019 жылдың қарашасында халықаралық ғарыш станциясына Петрус 2000-нің 12 шөлмегі жіберілді. Space Cargo Unlimited стартапы қолға алған шаруа болды. Шараптың біреуін біз саудаға шығарып көрмек. Соған сай қомақты пайда табуы мүмкін. Әдетте халықаралық ғарыш станциясына бір келі затты жеткізудің өзі 3000 долларға пара-пар. Оның үстіне бұл 2019 жылғы баға. Қазір тіпті қымбаттап кеткені. Ғарыштағы жағдай басқа, шарап жердегіден де жақсы сақталады, жақсы күйге енеді. Сәулелендіру, ауа температурасы, гравитациясында дүниелері бар. Петрустың кезгелген өнімі керемет, дегенмен ғарыштан жеткені үздіктеуге болады. Дәмі ерекше, негізі шарап түсін жиі алмастырады. Ғарыштан жеткеннің түсі кәдімгі анар жемісіне ұқсас болады. Сондықтан ол 5 деген бағаға лайық. Қайың шырынын жинаудың технологиялық жолы. Латвияда Шығыс Еуропа халқының дәстүрлі шаруасы оңайлатылды. Ағаштың сабағын бойлай ағатын тәтті шырын енді арнайы құралмен жиналады. Латвияда көктем шыға орманға барып, қайың ағашын бойлай ағатын тәтті шырын жинау дәстүрі бар. Бұл үрдісті оңайлатуға жергілікті құрастырушылар кірісіп кеткені. Ол үшін интернетке қосылатын арнайы контейнер жасады. Сымсыз ғаламтор ыдыстың шырынға толғаны жайлы хабар береді. OneNCE Латвия компаниясы гаджеттің үлгісін көрсетіп, e-Birchat-ты қосымшасын таныстырды. Ал кәсіпорның бас директоры Янс Элинскис жаңа құралдың әлдеқайда қарапайым екенін айтады. Себебі оны жасауға тек мобильді модем мен судың деңгейін бақылайтын датчик қолданылған. Қондырғы әлі сатылымға шығарылған жоқ. Құрастырушылар жаңа функция қосуды жоспарлап отыр. Ағаштың орналасқан жерін анықтап, шырынның мол қорын табатын қабілет енгізбек. Ерекшелігі Латвия үкіметі бұған тыйым салмайды. Үшті принтердегі баспа жұмысын енді ағашпен де жүргізе беруге болады. Desktop Metal компаниясы үш өлшемді баспаға қажетті құралды жасап шығарды. Ол Forus деп аталады. Целлюлоза материалынан жасалынады. Форус құралы жайлы хабарламада өндірістік процесс егжей-тегжейлі жазылған. Технологияға целлюлоза өнімімен лигнинатты материал қолданылады. Ағаш пен қағаз өндірісінде аталған бұйымдары артылып қалады. Форус дегеніміз сәулетші, дизайнер және интерьер қалыптастырушы мамандарға қосымша мүмкіндік ұсынады. Енді олар осы құралды пайдалана отырып, үшті баспа арқылы қиялдан туған талай тың дүниені шығарса болады. Компанияның бас директоры әрі негізін қалаушы Эндрю Джеффри Форустың экологиялық таза өнімдер жасауға көмегі зор екенін айтты. Себебі үшті принтердің қазір қолданыс аясы кеңейген, тек кәсіпорында емес, өндіріс ұшақтарында іске қосылған. Енді видео ойындардың да денсаулыққа пайдалысы болады. Сатылымға PlayPulse One атты фитнес құрал шықты. Оны норвегиялық инженерлер жасаған. Құрастырушылардың айтуынша физикалық жаттығулар бұдан былай іш пысырарлық болмайды. Оның жиілігі мен пайдалығын арттыру үшін YouTube, Netflix сынды видео хостингтермен тікелей байланыс жасалады. Мұндай тренажерді жасау идеясының авторы PlayPulse басшыларының бірі Кристофер Хаген. Ол шаруаны 2015 жылы қолға алған. Компьютерлік ғылым жайлы диссертация қорғап, құралды жасауға кіріскен. Сосын оған Microsoft-тың белді мамандарының бірі Стиен Веймен бизнесмен Эрлинг Магнус қосылды. PlayPulse One жоғары сапалы датчикпен жабдықталған. Оның басқышы өте тез айналады. Соның көмегімен физикалық жаттығу мен компьютерлік ойын байланысады. Басқару руліне контроллер және қысымды өлшейтін датчик қосылған. Алдыңғы бөлігінде арнайы бейнекартамен жабдықталған мультисенсорлы компьютер бар. Сол жерден қалаған ойынды іске қосуға болады. Сондай-ақ мобильді қосымшалар пайдаланылады. Тек ойын ойнап қана қоймайды, интернет қарауға мүмкіндік бар. Режимді қолданушы өзі таңдайды. Тренажерлық құрал салмағы 120 келіге дейінгі, ал бойы 135-195 см аралығындағы адамдарға арналған.